Менің қарным қатты ашып тұр. Тамақ жегім келіп тұр прям. Айко, она любит только кайфу, кайфу. Она девочка как Ламбу, Ламбу. Маған как-то все равно. Моя девочка. Барлығына сәлем, менің атым Айка, және де мен сізді осы видеода көргеніме өте қуаныштымын. Осы видеода менде влог, менің отбасыммен бірге серуенім қалай өтеді деген. Сондықтан міндетті түрде қараңыз. Қазір біз KFC-ға барамыз. KFC-ға бара жатқанымды міндетті түрде сіздерге көрсететін боламын. Кеттік. Барлығына сәлем, мінекей, біз қазір KFC-ға бара жатырмыз. Мінекей, бұл Мөлдір апа, Балақ Тілек, который жатыр. Короче, міне, біз KFC-ға бара жатырмыз. Бұл жерде өте керемет. Мен қазір фотоға түсіп алайын. Все. Так. Керемет маркет бар екен мында. Иә. Так. Мен барынша көлеңкеде жүруге тырысамын. Мен мына жерден қалай шығамыз? Так. Мөлдір апа, сіз білесіз ба, видео түсіріп жатыр, фотоға түсіре аласыз ғой. Қараңыз. Мысалы, мен видео түсіріп жатырмын ғой, мынаны болсам. Всё. Астан түсірші, астан. Мен аяғым бәрін алды. Аяғымды алшишы. Все. Короче, міне, білмеймін, осылай бара аламыз ба біз. Қайда көріп көрдіңдер? А? Короче, біз KFC таба алмай жатырық. Просто мамам осы жақтан қысқа деп ойлаған. Қысқа жол деп сөйтіп. Короче, біз жоғалдық. Астанада жоғалып просто жесть. Так, и Не дейді? Мосттың астындағы KFC емес. Ұқсайды ұстап. Алло? И қайда KFC? А, не мост. Ана жақпен барамыз. Юху! Біз KFC таптық, жоғалған жоқпыз, брат. Скажи привет. Осылай вот. Мінекей, ана жақта мост бар, и ол жақта KFC бар. Қонай. Хочу велосипед. О, какие красивые цветочки. Анда, оказывается, светофордан өту керек, содан кейін KFC-ға барамыз. Так. Давай. Достар, бірінші менің каналыма жазылып кетпеңіздер. Мөлдір апа, мен мына видеоны маған жіберіңіздер, маған ютубқа саламын. Серуен влог. Достар, менің каналыма жазылып ұмытып кетпеңіздер. Мен вообще қалай бастарымды ұмытып кеттім. Вот анда Бургер Кинг бар. Әйгерім, Айым. Ана басына келші. Қазір біз Бургер Кингті заказ береміз. Егер онда мороженое болса, точно мен заказ беремін мороженыйға, потому что I love мороженое. Кешке тағы шығайық. Кешке тағы да шығамыз ба? Онда мен кешке тағы да түсемін. А, видео ютубқа саламын. Серуен влог деп. Түсіріп қойдың уже. Мінекей, жаңағы. Кеттік! Ура! Біз Бургер Кингқа жеттік. Қазір заказ. Yes. О, наконец-то. Қазір мен анамен бірге заказ беруге кіретін боламын. Мам, туалет не работает. Орнына Қазір. А. Короче, маған маска кию керек. Сен орын ала берсең. Атта, сен орын ала бер, мен кірем. Мен сыртқа отырамыз. Сыртта орын ала бер, бар. Жоқ, мен кірем. Не хочу я. Вау. Ішінде отырайық та, ана жоқ күшті ғой. Салқын. Ай, пошла. Так, мен сіздерге қазір мына жердегі нелерді көрсетейін, менюді. Өздері заказ береді ғой. Жарайды, достар, менің анам заказ бергеннен кейін, бізде заказ келгеннен кейін мен сіздерге қайтадан оралатын боламын. Және де кеттік. Достар, мінекей, менің анам заказ берді. Мен қазір осында орын алып күтіп отырмын. Олар қазір заказ алып келеді. Менің қарным қатты ашып тұр. Тамақ жегім келіп тұр прям. Қазір заказ келгеннен кейін мен сізге тағы да қайтып ораламын. Сондықтан біздің заказ келді. А, только мінекей. Достар, мен жаңа бізге жаңа KFC-ден шықтық. Тамақ жеп алдық, күшті болды. Просто мен өзімнің тамақ жегенді түскім келмейді. Потому что мен ужасно тамақ жеймін. Ладно. Мен қазір жаңағы жердемін. Жаңа видеоны бастаған жердемін. Мінекей, мен қазір Қазақстанның қасындағы Ертіс өзенінің, Ертіс па, соның өзенінің жанында жүрмін. Мінекей, мында өте әдемі ағаштар. Сіздерге не көрсетемін? О, божечки, кошечки, қараңыздар. Жапырақсыз ағаш, это просто ужас. Ладно. Так, достар. Мен қазір мінекей. Мұны қалай атайтын еді, даже ұмытып қалдым. Ладно. Қазір. Вау, мына жерде осындай вроде не екенін білмеймін, шырша деп атай берейін. Сондайдан да көбісі бар. Так. Қазір мен сіңілімді қорқытатын боламын. Не, менің сіңілім Ақtilек. Привет деші. Привет де. Привет. Привет дедің ба? Міне, бұл менің анам, ал анау Мөлдір апа, анау менің әпкем. Ана, привет жатыр. Привет деші. Ақанай, привет. Ақtilек, привет деші. Привет деп жатыр. Бұл менің сіңілім Ақtilек. Ақанай. Ақанай деп атаймыз оны. Де. Муа де. Ақанай, бүйт, міне. Бүйт салай. Қолың түсе, бүйтіп. Болашақ блогер. Ой. Құмар, сенің ютубың жоқ қой. Короче, біз отбасымызбен серуендеп жатырмыз. Ақtilек, привет деші. Привет деші. Короче, мен скоро менің Ақtilек деген сіңіліме ютуб каналды ашып қоятын боламын. Міндетті түрде оған подписаться ететін болыңыздар. Ақын, ютуб түсіресің ба? Ақын, кім боласың? Ай, кім боласың өскенде? Ұялып отыр. Короче, мына жерде вот алмалар бар, алма ағашы. Мында қазір мінекей, алма піскен, күшті. Ә. Ну, это же я. Ладно. Мен жаңа алмаларды жинап алдым. Мінекей, қазір көрсетейін. Ай, мінекей, біз жаңа KFC-ға барғанбыз, соның Енді қолыңда. Кока-кола ішіне алмаларды жинап алдым. Мен негізі сатуды ойлағанмын. Вообще-то мен сатуды жақсы көремін. Так. Достар, мен қазір өзімнің отбасыма пранк жасап көремін. Олардың арт жағына барып қорқытамын. Ха-ха-ха. Қазір мен олардың арт жақтарына барамын. Осы серуеннің ортасында, типа, влог. Ой, влогтың ортасында где пранктар болады. Так, мен қазір вообще ешкім қорықпады ма, не? Тіпті Ақынайдың өзі қорықпады. Бургер Кинг алмалар сатады. Пранк не удался. Ақынай, кеттік па? Жүр. Жүр, кеттік. Ақынай, привет деші тағы да. Ақын, Привет де. Ақын, привет де. Привет де дейді ба? Ақынай, камераға привет де, менің подписчиктарыма привет де. Привет де, привет де. Болды, болды, дейді. Аналар фото түсіріп жатыр. Короче. Қараңдар, қараңдар. Бургер Кинг алма сатады. Құмыш. Короче, мына жерде алмалар тастап кететін не нужно. Ертең мен тағы да шығамын, бірақ оны видеоға түсірмеймін. Серуенге. Сосын мешок аламын да. Содан кейін, знаете, алма жинап аламын. Көп алма жинап аламын үйге. О! Қазір көрсейін. Ей, бізді құртып түсірші ме? Ладно, мен бара берейін. Мына жерде отыратын жер бар ма? Короче, мусор тек. Ладно. Не. Алма. Ням. Бургер Кинг. Мына камерасын сүрттің ба? Мен бір жерге отырғым келіп тұр. Достар, мен қазір тағы да бір отбасыма пранк ойлап табамын. Пранк істеймін. Просто ішім пысып кетті, пранк істегім келіп тұр. Одан басқа не істеймін? Телефонда дым қызық жоқ. Білмеймін, қалай адамдар телефон қарайды, онда дым қызық жоқ. Менің өзіме телефон вообще қызық емес. Ай. Только ютубқа видео түсіргеннен басқа ештеңе істемеймін телефонда. Оны редактировать етемін және де ютубқа саламын. Мен сағат қанша? Если что, мен туралы бір факт. Мен Никелодеон қараймын. Вот так вот. Мен және де 18:45-те «Просто сабақ магии» деген ол сериал ма, кино ма, соны қараймын. Короче, если что, факт. Кім тоже қарайды соны, «Просто сабақ магияды» жақсы көреді, комментарий жазыңыздар. Сіздер Никелодеон каналында нені жақсы көресіздер? Так, сағат неше бізде? Ай, сағат 16:13. Примерно 2,5 сағаттан кейін «Просто сабақ магия» басталады. Ал мен оқуға дейін қалада серуендей тұрамын. Анау да келе жатыр. Мен қазір тезірек пранк ойлап табуым керекпін, себебі мен бір пранк істегім келіп тұр. Ана жерде прям ана қоңыр үй менің үйім. Достар, және де маған инстаграм аккаунтыма, тағы да ютубқа қандай видео түсіру керек түсіру керек, соны жазыңыздаршы, өтінемін. Әйтпесе мен идеяларды күнімен ойланып, бүкіл уақытымды соған кетіремін. Шынымен де, мен вообще телефон қарамаймын, только инстаграм. Осы жақындарда подпискамды азайттым, 1100 подписки болды, қазір 200. Бүгін или ертең тағы да азайтамын. Содан кейін мен вообще мүлде телефон қарамаймын, тек ойлануға кетеді, қандай видео түсірсем болады деген ойға. Мен қазір осы жерден фоннан тағы да фотоға түсемін. Негізі мен өте қатты фотоға түскенді жақсы көремін. Просто кішкентай кезімде вообще фотоға түскенді жақсы көрмейтінмін. Фотоға түсіп жатырмын, өте болатын. Фотоға түскенді жылайтынмын. Қазір керісінше, біреу фотоға түсіп жатса, жанына келіп фотоға түсе саламын. Қазір мен таңертең просто қазір фотоға түскенді қатты жақсы көремін. Қазір маған тезірек пранк ойлап табу керек. Менің отбасым уже маған жетіп қалды. Неге? Так, менің қолым телефонды ұстауға шаршап қалды өте. Ал тут анда не ғой, күн ғой. Короче, мен кеттім. Ой. Мен тезірек қазір көлеңкеге барайын. Егер бізде хотя бы бір болған кезде жерге жай отыратын. Просто отырғым келіп батыр қатты. Короче, біз үйге бара жатырмық. Міне, біздің үй, там қоңыр үй. Вот так вот. Мәселесі Айкалов каналында. Айкалов емес, Айкалав. Короче, достар, енді қызық ештеңе жоқ. Біз тек үйге барамыз. Я қуылмайды. Ты позоришь себя, знаешь это? Значит, сен Қуғынбайканың әпкесісің ба? А, слушай, No, of course. No, of course. Достар, әрі қарай ондай қатты қызық жоқ. Мен қазір үйге барамын, киінемін, теледидар қараймын, Никелодионды. Және де болды. Сондықтан менің серуенім аяқталды, мен үйге бара жатырмын. Сондықтан барлығына пока. Мен келесі видеода сіздерді көргім келеді өте қатты. Сондықтан менің каналыма жазылып, колокольчикті, қоңыраушаны міндетті түрде басыңыздар. Және де барлығына пока. Мен сіздерді жақсы көремін. Муа.